Құрметті достар, эфирде «Шуба кімге бұйырады» бағдарламасы. «Шуба кімге бұйырады» бағдарламасының демеушісі — Мәсі Продакшн. Онда болса, студиямызға келген қонағымыз Таңшолпан, қош келдіңіз. Күйеуіңіз достарымен бір айға Дубайға кетемін деген кездегі сіздің жауабыңыз: А. Бірге барамыз. Б. Вообще бармайды. С. Менсіз бармайды. Д. Өзі біледі, күйеуім ғой. Д. Өзі біледі. М? Д. Өзі біледі. Толық айтыңыз. Өзі біледі. Өзі біледі, күйеуім ғой. Сіз енді шубаны жеңіп алдыңыз. Шуба бір жылдан кейін келеді, доставкасы. Кофеин, я твой энергетик. Просыпаюсь.